Шағын несиелеу бағдарламасы бойынша 1 миллиард 114 миллион теңгенің 260 өтінімі мақұлданды. Қазірдің өзінде 173 адам өз ісін бастауға қаражат алып үлгерді. Орталық коммуникациялар қызметінің кезекті брифингіне келген Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы басқарма төрағасының орынбасары Нұржан Әлтаев палата жұмысының нәтижелерімен бөлісті. Қазіргі таңда ел аумағында 1 миллион 200 мыңнан астам шағын және орта бизнес субъектілері тіркелген. Салада жұмыспен қамтылғандар саны 3 миллион адамнан асады. Ендігі меже ауыл шаруашылығы өнімдерінің экспорттық табысын арттыру. Өйткені ішкі сұранысқа құрылған импортты алмастыру орасан зор пайда әкелмейді. Атап айтсақ, палата агроөнеркәсіп кешенін дамытудың салалық мемлекеттік бағдарламаларына түзетулер енгізу қажеттілігін айтады. Есіңізде болса, осыдан бір 4-5 жыл бұрын елбасы айтқан болатын. 2050 жылға дейін біз мынау шағын және орта бизнестің үлесін, жалпы ұлттық өнімдегі үлесін 50%-ға дейін жеткізуіміз керек деп. Сол кезде бұл өте бір қиын, өте бір жаңаға соған жете алмайтындай болып көрінетін болатын. Өйткені қазір айтқандай 2006 жылы біз 10%-дан жалпы ұлттық өнімде аспайтын шағын және орта бизнестің үлесі. Ал енді 2015 жылдың ішінде біз 25-те 6%-ға жетіп отырмыз.